топқа келгенде ақының әркез толғайды ау, топтан озған өрендер құттықтап сізді жырлайды. Алдарыңа келгенде айтпасам бір сөз болмайды, махаббатты бір қиял көкірегімді қозғайды. Біреулеуі жоқ сары алтын сапыр судай шашсаң да бағасы кетіп тозбайды. Бақыт деген бір менен еңбексізге еңкейіп сірә де келіп қонбайды. Әділетті заманда ай төбеден ормайды, құрметі үшін халқымның мадақтайын азырақ мынау жатқан Торғайды. Торғайда жатқан жарандар сіздерге сәлем жолдайды. Ей, Торғайдың тұнық балынан әркімдер сусын қандырған, алшынды сұлу белінде әркімдер атын шалдырған. Бұл заманның шағында сандуғаш сайрап бағында бақыттың отын жандырған, 62 салан ей жағалай қонсай салдырған. Қарағым менен тосынның қоңырда бұйра тұқымы бар, жапырағынан бал тамған мұнада татқан нұрай бар. Көнесі мақпал төгіндей көсіліп жатқан белай бар, бел астында кенай бар, шортаны атан түйедей, ақ балығы биедей айдындау шалқар көлі бар. Еңсесін созған аспанға, арқасын күнге төсеген Ақиректің айшығай бар. Ей, албыр бөгет бөгеті, асқар бір таудың беліндей, Қазыбай менен Шәкірттам, Арыстанбайдың жеріндей, ат шаптырым бөгетте, азамат соққан еріндей, көңілі жойқыны асау су, қайсым бұдан шегінбей, алдыңа келе бас иді, аласұрған тасқын сен, ұялшақ бір жас келіндей. Бес тамақтың бойында белден бал тамып шықпаған, оған біткен өрім тал, Оралға да шықпаған, Байқарау менен шұбалаң, ғында малым ықтаған, су жарғанның қамысын сүйкеніп сирай жықпаған. Қоңыраулы мен Сарықопа, Сарқырай өзені аққан жер, текенің бойын бөгделей, үйірлі құланы жотқан жер, жанға жанаты малға жай, іздегенін тапқан жер, өлкейік пен қабырға, өндірістің анасы, малға толы ыңырсы, Бестаудың мамық даласы. Ей, малы суарады қалы қозым қаныменен Миладан облыста қалқоз қозбайды, әмен келді Шиліден біраз ғана әлеумет, мадақтадым елдерді, ел басқарған ерлерді, көк ала алы көп жылқы, көмпілдетіп көлдерді, Москваға жазған хат жанға бедеу демдірді, социалды жарыста жетіп озық табысқа сәлем айтып жамандай шақырады ей сіздерді.